Балалар, бізде қазір әдебиеттік оқу сабағы. Ортақ тақырып уақыт, бөлімше, түскі тамақ, күшті тамақ. Сабақтың мақсаты мәтіннен негізгі ойды білдіріп тұрған сөйлемді табасың. Балалар, барлығымыз мына суретке зер салайық. Балалар, тағам түрлерін қарай қойыңдар. Осы тағамдарды берілген нақыл сөздерге қарай отырып, топтастырып көр. Қандай нақыл сөздер берілген екен? Дұрыс айтасыңдар. Таңғы асты тастамам. Бірінші нақыл сөзіміз, екінші нақыл сөзіміз түскі тамақ, күшті тамақ, және үшінші нақыл сөз кешкі асқа қарама. Осы нақыл сөздерге сүйене отырып, тағам түрлерін топтастыра аласың. Енді балалар, таңғы, кешкі және түскі тамақтарды не істейміз? Топтастырамыз. Ендеше топтастыра қойыңдар. Жақсы, ойладыңдар ма балалар? Тамаша. Ендеше өздеріңнің жауаптарымен менің жауабымды салыстырыңдар. Сендерде де дәл осылай деп ойлаймын. Тамаша балалар, өздерің байқап отырсыңдар, біз таңғы ас пен кешкі асқа жеңіл-желпі тағамдар жейміз, иә? Ал калориясы көп тағамды біз қай кезде жейді екенбіз? Тамаша, әрине дұрыс айтасыңдар. Біз күшті калориясы көп тамақты түстікі аста жейді екенбіз. Жақсы балалар, өздерін болжап отырған шығарсыңдар балалар. Бүгінгі біздің жаңа сабағымыз, яғни не туралы? Ас туралы, иә? Тамаша. Балалар, бүгін Ертай Ашықбаев атамыздың түскі тамақ өлеңімен танысады екенбіз. Яғни Ертай Ашықбаев кім? Ол кісі ақын, аудармашы. Ертай Ашықбаев 1956 жылы Ақтөбе облысы Теміртау ауданы Бабатай ауылында туған. Балаларға арналған Ашық сабақ, Жақсы баға және тағы басқа өлең жинақтары бар. Балалар, атамыз 1956 жылы дүниеге келсе, қазір қанша жаста екен? Кәне ойланайық. Тамаша, дұрыс айтасыңдар. Яғни бұл кісі 64 жаста екен. Жақсы, есепке жүйрік балалар. Бірінші не істеді? Есептеп қойды. Тамаша балалар. Енді балалар, бұл өлең сендердің оқулықтарыңнан 89-90 беттерінде. Түскі тамақ. Мен өлеңді оқимын, сендер мұқият тыңдайсыңдар. Тыңдаңызшы, апам айтар ақылды. Түскі тамақ, күшті тамақ, татымды. Дәмді сорпа тәбетіңді шақырар. Қуырдақ бар, қасығыңды батырар. Салат та бар, пайдалы. Нәр боласа, палау да бар. Дәм татып көр, ұнаса. Қалауың не, құс еті ме, балық па? Ішіп жеп ал, қуат жина жайраңда. Не сұрайсың? Компот әлде айран ба? Ішіп жеп ал, қуат жина жайраңда. Түскі тамақ, күшті тамақ татымды. Ұмытпаймын мен осы бір ақылды. Балалар, бұл өлең не туралы екен? Тамаша, дұрыс айтасыңдар. Тамақ туралы, Ал қандай тамақ түрлері бар екен бұл өлеңде? Кәне? Яғни бұл сорпа, одан кейін қуырдақ бар екен, палау, салат туралы айтылған екен. Тағы қандай тағам түрлері айтылған? Құс еті ме, балық туралы бар екен, және сусындар қандай? Компот жайлы, айран жайлы. Яғни бұл түскі тамақ жайында айтылған өлең екен. Жақсы балалар. Балалар, ендеше бірінші оқу тапсырмамызға назар аударайық. Дәптермен жұмыс. Бәріміз мына тұжырымдамалық карта әдісі арқылы мына тапсырмаға назар аударайық. Керекті сөздер берілген балалар біздерге. Күш, ағзаның, қуаты, нан, тағамның, күш деген сөздер берілген. Яғни көп нүктенің орнына тиісті керекті сөздерді қойып, тапсырманы көшіресіңдер.
мынандай дескриптор арқылы іске асады. Сөйлемдерді, тірек сөздерді қолданып толықтыра аласың, негізгі ойға келетін сөздерді табасың. Ал балалар, ойлана отырып, көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып жазайық. Кәне балалар. Тамаша. Ендеше балалар, өзіңді тексеріп көр. Кәне, сендердің ойларымен менің ойым сәйкес келе ме екен? Ас адамның арқауы. Ас атасы нан. Нанда күш көп болады. Тіршілік үшін тағамның маңызы зор. Тағам адамның өсуі үшін қажет. Ол денеге күш беріп, адамның қуатын арттырады. Жарайсыңдар балалар. Сендер де дәл осылай орындады деп ойлаймын. Балалар, екінші оқу тапсырмасына назар аударыңдар. Түскі тамақ өлеңі оқулықтарының 89-90 беттерінде өлеңді оқисыңдар. Балалар, сабағымызды қорыта келе, сабағымызға кері байланыс береміз. Бүгінгі сабақ несімен ұнады? Неліктен? Себебі? Жақсы балалар, осымен әдебиеттік оқу сабағы аяқталды. Сау болыңдар.